Бұл Астанадағы жеңілдікпен берілген тұрғын үйлердің ауданы, Отау шағын ауданы. Мұндағы 5-ші үйдің тұрғындары ауламызда балалар ойнайтын арнайы алаң жоқ деп бізге хабарласты. Бізге дейін әрине жергілікті әкімдікке жүгінген, әкімдіктегілер жауапсыз қалмапты. Бірақ жауабы қандай дейсіз бе? Тұрғындардың өз аузынан естейік. Жапандала ештеңе жоқ. Мына детский площадка кіру мүмкін емес. Майда балаларға садик керек. Осы үй көшіп келген кезде көзіміз жетті, ешқандай садикте, мектепте жоқ. Яғни план бойынша мына жерде мектеп салыну керек болатын. Жеңілдікпен берілген үйлер деп өздеріне де жеңілдік тілеп тұрғаны ма? Жауаптылардың осындай жауабынан шаршаған жұрттың назын әріптесім Гүлшат Арыстанбек тыңдап қайтқан еді. Сюжет көрейік. Астанадағы А-130 көшесінде орналасқан Отау шағын ауданына тұрғындар өткен жылдан бері қоныстана бастаған. Бізге хабарласқан 5-ші үйдің тұрғындары. Олардың 107 пәтерден тұратын көп қабатты үйдің ауласында орнатылған мына ойын алаңына көңілі толмайды. Себебі? Екі домда өзіңіз ойланыз 300-400-дей пәтер болып қалады, иә? А 400-дей пәтерде кем дегенде үйде 3 бала, 5 бала бар, иә? Көп балалылар енді үйде алып отыр ғой. Мына детский площадка кіру мүмкін емес. Жоқ, мынандай ойын алаңдары жоқ, площадкалардың өзіне кіру мүмкін емес. Бала өте көп. Жаңада үйірме жоқ, бүкіл баланы бәрін далаға жібереміз. Бізде үйін жоқ дегенде әр үйде бір баладан, ал бір үйлер бар, 8 баласы бар үйлер бар. Мына қарап отсаңыздар, 107 балаға да жетпейді ғой, мысалы қарап отсаңыздар. Ешқандай да мүмкіндік жоқ балалар ойнауға. Міне көріп тұрғаныңызда бір качеле, сырғанайтын да жоқ бұл жерде. Жаңағы турник дейді ма, оған мысалы мынандай кішкентай ұсақ балалар ойнай алмайды онымен. Сондықтан біздің балалар далаға шығып ойнамайды да. Далаға шығайық десе ойнайтын жер жоқ қой дейді. Басқа алаңға барсын дейді застройщиктер. Сіздерге басқа ойын алаңын сала алмаймыз, басқа ауладағы барып ойнасын дейді. Ол жердегі балалар мысалы біздің балаларды ұрып жібереді. Мысалы үлкен кісілер де айтады, өз алаңдарыңа барып ойнаңдар. Солай. Мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған тұрғын үй көп балалы, толық емес отбасыларға және әлеуметтік осал топ өкілдеріне берілген. Сондықтан мұнда бала саны көбірек. В районе не то, что садиков нет. Ата-аналардың шағымы орынды деп ойлаймын. Менің 7 балам бар, бұл 5-ші қызым. Жақын маңда балаларға арналған үйірме жоқ. Мичурина тұрғын үйінде орналасқан каратэ үйірмесіне апарамын. Міне бүгін 3-ші жарысына қатысты. Қызым 3-ші орын алды. Енді осындай үйірмелер үйдің жанынан немесе мектеп ішінен болса, анағұрлым ыңғайлы болар еді. Майда балаларға садик керек. Балабақша. Мектеп жоқ. Автобуспен ол балалар жеткізу деген өте қиын ғой ол. Бір адам обязательно қалу керек үйде, бір баланы апару үшін. Жақын балабақша, ең жақын мектеп қай жерде сонда бұл жерде? Қайда апарып жүрсіздер? Мен білмедім, бұл жақын жерде енді только Үшқозда бар балабақша. И мына не дейді? Юго-Восток. Өздеріңіз ойлаңыз, қанша уақыт кетеді, автобус күткенін бәрі сол. Мен өзім Нажмеденоваға 93-ші мектепке барамыз. 93-ші мектепке апарамыз. Қазір біздің балалар только мектепке ғана барып келеді. Кейде жаңағыдай апармай, бармай қаламыз. Көп себептермен бармай қаламыз. Енді алыс жол. Конкурсқа қатысқан кезде 1200 балаға мектеп және садик болады деп айтқан болатын. Осы үй көшіп келген кезде көзіміз жетті, ешқандай садикте, мектепте жоқ. Яғни план бойынша мына жерде мектеп салыну керек болатын. Көріп тұрғаныңыздай жапандала ештеңе жоқ. Жақын жердегі садик, мысалы мен балаларым Темірбек Жүргенов атындағы көшеге Толағай балабақшасына барады. Осындай жылы күндерді балаларды апара аламыз, салқын күндері апара алмаймыз. Өйткені ол жаққа автобус та жүрмейді, біз 43-пен қатынаймыз. Адам көп болған кезде балаларды апара алмаймыз. Және ол 43 деп садиктің қасына да бармайды. Орта жолдан түсіп, ары қарай жаяу жүруіміз керек. Сондықтан қатты салқын, аяз, боран күндері вообще садикке бармаймыз. Өзім инвалидностім бар. Поликлиника мен екі ортадан босамаймын. Балдар ең кішкентайым 2 жаста. Оны садикке, балабақшаға бермесе тағы болмайды. Сондықтан сол жағы қиын болып тұр. Тұрғындардың айтуынша, бұл мәселелерден әкімдік хабардар, бірақ жауаптылар мардымды жауап беруге асықпайтын секілді. Ал ойын алаңына қатысты сұрақ әзірше ашық күйінде қалып отыр. Себебі үйді салған құрылыс компаниясының өкілдері бас жоспарда белгіленген орын бойынша шағын аула салу қарастырылды дегенді алға тартып отыр. Қосымша құрылғылар орнатып, алаңды кеңейту мәселесі әзірге жоспарда жоқ екен. Сондықтан Отау шағын ауданының балаларына барда малда ойнауға
тура келеді.